Түркі халықтарына ортақ музыкалық аспаптарды жаңғырту қолға алынбақ. Қазақ, татар, чуваш сияқты ұлттарға ортақ 20-дан астам дәстүрлі аспап бар. Оның көбі соңғы кезде ұмыт бола бастаған. Татарстанда өтіп жатқан Ресей Ислам әлемі форумы аясында бұл мәселе де назардан тыс қалған жоқ. Түркі халықтарының арасындағы жақындықты өнер арқылы насихаттауымыз керек дейді қатысушылар. Наших музыкальных инструментах. Тарих койнауынан бүгінгі күнге жеткен музыкалық аспаптарды тарихи айғақ шежіре ретінде қарастыруымызға жет. Өкінішке орай көбін жастар білмейді. Сондықтан өскелең ұрпақ ұмытпасын деп қайтадан қолға алдық. Алда дәстүрлі музыкаға ерекше мән береміз.